Айтып кадрдан кетті. Нөмірін білмеймін. Иә, Бикоға звондап, мына жақта көтерілісте жүр. Мынау, міне, Қазақстанның азаматтары, қазақ жерін сатқызбаймыз деп жүрген. Боран қайда? Кәне жүр. Кәне. Қызылда. Ана ше? А. Қайсы адам ба, қалай? Алғашқы адам ба? Алғашқы адам. Аза, міне, алғашқы адам жүр. Говорит. Боран қайда? Балдар аз болып қалды, амал жоқ, шегінуге тура келді. Ары қарай өткізіп жатыр ма? Ал маска еще енді. Дәулет соларды ғой, микрорайонский. Аба. Бәрі артын талпа ғой да. Шалдырып алды.